Елімізде ересек адамдар арасында темекі тұтынуға байланысты ғаламдық сауалнама жүргізілді. Бірегей шараға республикамыздың 160 елді мекенінен 4000-нан астам адам қатысты. Темекі тұтынатын адамдардың орташа жасы 25-44 аралығында. Оның 42,4% ер адамдар болса, 4,5% нәзік жандылар. Сондай-ақ, темекі шегуші азаматтардың қатары қалалық аймақтарда көп екендігі анықталды. Олардың көрсеткіші 25,6%, ал ауыл тұрғындары 18,2% құрады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемде жыл сайын темекі тартудан 6 миллиондай адам қайтыс болады. Елдер арасындағы өлім-жетім көрсеткіші 35% көрсетсе, әйелдер арасында 12%. Аталмыш ұйымның Қазақстандағы өкілі Мелита Войнович қазіргі үрдіске тосқауыл қойылмаса, 2030 жылға қарай темекі індетінің құрбандар саны артады деп отыр. Оның айтуынша, темекіге деген тәуелділік пен арналардағы үздіксіз жарнамалар адамдардың жаман әдеттен арылуына мүмкіндік бермей отыр. Сондықтан бұл жайтты заңды негізде қабылдағаннан қатар талаптармен ғана өзгертуге болады. Қан айналымы жүйесі ауруларының 16% темекімен тікелей байланысты. Мұндай адамдар өз денсаулықтарына ғана зиян келтіріп қоймай, жақындарына да әсер етеді. Темекі түтіні созылмалы өкпе кеселіне бастар бірден бір жол. Сондықтан бұл індетпен қоғам болып, дүниежүзілік деңгейде күресуіміз қажет.